Ауылдан қалаға бара жатқанбыз. Рөлде мен отырмын, жанымда жеңгем, ағамның әйелі. Жеңгемен екеуміз бұрыннан бір-бірімізге ерекше көзқараспен қарайтынымызды сезетінбіз. Бірақ ешқашан тыйым шекарасынан аттап көрмегенбіз. Сол күн ерекше болды. Жол ұзақ еді. Машинаның іші тым-тырыс. Радиодан баяу әуен ойнап тұрды. Жеңгем еріндерін жалап қойып, көзін жұмып терезеге қарады. Қысқа көйлегінің етегі тізеден жоғары көтеріп кеткен. Аппақ санына қарап көзім түсіп кетті. Тамағым құрғап жұтындым. Ол мұны байқап қойғандай. Шөлдедің бе деп езу тартты. Даусында біртүрлі ішкі от, жасырын қулық бар еді. Жауап бере алмай басымды изедім. Кенет ол алдыға еңкейіп бар сымбатын әдейі көрсеткендей болды. Маңдайынан ағып түскен бір тал шашын қолана тартып маған бұрылды. Қалжыңдамаймын. Мына ұзақ жолда бір-бірімізге демеу болмасақ, ішіміз пысып кетеді ғой. Осы сәттен кейін бәрін өзгерді. Ол алға еңкейген кезде жұқа көйлегінің ішінен көрінген омырау сызығы мені есімнен айырды. Жеңгемнің жанарында ойнаған отты көріп жүрегім дүрсілдеді. Ол өзі де тоқтатқысы келмейтін сияқты. Қолын жайлап тіземе қойды. Ештеңе айтпадым. Тек үнсіз рөлге қарап отырдым. Бірақ ішім алай-дүлей. Денем қазір жарылып кетердей ыстықтап барады. Қатты қысылып отырсың ба, деді ол. Еппен даусы сыбырлап шықты. Құлағыма жеткенде денем мұз болып бір сәтте отқа оранғандай ысып кетті. Сосын тағы да. Ағаштар арасында алаң бар дейді ғой. Тоқтап демалып алсақ қайтеді? Бұл ұсынысты күтпегендей болдым, бірақ ойымда дәл осы болған. Рөлді оңға бұрып, ескі орман жолағына қарай бұрылдым. Машинамыз көлеңкелі жерге тоқтады. Іштегі тыныштық екеумізді де буып бара жатты. Ол баяу қозғалып жаныма келіп отырды, саусақтарыма жанаса ұстап. Мұны екеуміз ұмыта алмаймыз, білем. Бірақ сен туралы тым көп ойлай берем, деді. Көзіне қарағанда, онда іңкәрлік те, тыйым да, ашу мен ынтықтық араласқан сезімдер бар еді. Сол сәтте оның бетінен ақырын сүйіп қалдым. Қарсыласқан жоқ, керісінше мойныма оралып, демін мойнына төкті. Екеуміз үнсіз түсінісіп, бір-біріміздің ыстығымызға иіріп, баяу, асықпай шешіндіріп, алақанмен сипап, денені сөзсіз сөйлетіп, тым тереңге сүңгідік. Сол күннен кейін бәрі өзгерді. Көліктің іші тым тыныш еді. Жеңгем әлі де жаныма сүйеніп отыр. Шашынан тараған иісі жүрегімді шымырлатты. Аз ғана уақыт бұрын болған сәт. Қазірдің өзімде өңім бе, түсім бе, айыра алмай отырмын. Біз бұлай болмауымыз керек еді, деді ол сыбырлап. Даусы дірілдеп шықты. Бірақ беті әлі де менің иығымда. Аяқ киімінің ұшы шөпке батып кеткен. Көйлегі мұжылып қалыпты. Мен үндемедім. Қолымды оның жамбасына қойып, жай ғана сипадым. Бұл жауап емес. Бұл қимастық еді. Саған сендім. Бірақ өзімді ұстай алмадым. Мен де. Тек сен болдың көз алдымда. Басқаның бәрі өшіп қалды. Жеңгем орнынан тұрып, көйлегін түзеп, айнаға қарап шашын реттеді. Бірақ көзі әлі де менде. Ішінде не жатқанын оқи алмадым. Сезім бе, өкініш пе, әлде екеуі бірдей ме? Ағаң білсе не болады, деді ол ақырын ғана. Білмейді. Бұл тек екеумізге тиесілі. Осы ағаштардың, осы жолдың, осы машинаның ішінде ғана қалу керек. Ол күрсінді, терең, қиналған күрсініс. Бірақ ештеңе айтпай орнына қайта отырды. Жолды жалғастырдық. Бірақ бұл сапар бұрынғыдай емес еді. Көлік ішінде үнсіздік, тек радиодан баяу ән ғана естіледі. Сырт көз ештеңе байқалмас еді. Бірақ екеуміздің жүрегімізде бір құпия мәңгілікке орнығып қалды. Ауылға қайтқаннан кейін бәрі бұрынғыша көрінді, бірақ мен үшін өмір ешқашан бұрынғыдай болмады. Күнде таңертең көзімді ашқанда есіме түсетін жалғыз адам, жеңгем. Түнде көзімді жұмғанда сезетін жалғыз жан тағы да сол. Бір апта өтті, тағы да бір апта. Ол үндемеді, мен де үндемедім, бірақ кездейсоқ көзіміз түйіскенде екеумізді бәрін қайтадан сезінетінбіз.
Бір күні кешке аула жақта жүргенде ол маған жақындап: «Сен де тыныш ұйықтай алмай жүрсің бе?» деді. Үнсіз басымды изедім. Ол жан-жағына қарап, екеуміз отырған орындыққа жайғасты. Қараңғы түсіп кеткен. Ағаш жапырақтары сыбырлап, біртүрлі тылсым атмосфера орнағандай болды. «Мен өзімді жақсы сезінбей жүрмін», деді ол ақырын. «Не болды? Ауырып жүрсің бе?» Ол жауап бермеді. Көзін тайдырып әкетті. Сол сәтте жүрегіміз өте қалды. «Сен бірдеңе сезіп жүрсің бе?» дедім. Ол ернін тістелеп: «Кешіккеніне 3-ші күн». Тынысым бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Сөз таба алмай қалдым. «Бұл біз ойнаған нәрсе емес еді», деді ол дірілдеп. «Бұл өмірімізді өзгертетін нәрсе болуы мүмкін». Сол сәтте мен екі оттың ортасында қалғанымды түсіндім. Сезім мен тыйым, құмарлық пен жауапкершілік, ал оның ішінде бір жаңалық. Мүмкін біз бір сәтті құмарлықпен мәңгілік тағдыр жасап қойған шығармыз. Бәрін ұмытып, алда жоқтай көрініп жүрген күндердің бірі еді. Аулада жалғыз тұрғанымда үйден жеңешем жүгіріп шықты. Беті бозарып кеткен, қолында бір кішкентай қағаз, анализ қағазы, көзіме тіке қарады. Тынысымыз бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Шынымен қолым дір ете түсті. Ештеңе айта алмадым. Жүрегім кеудеме сыймай соғып, құлағым шыңылдап кетті. «Менің аяғым ауыр», деді. Ол орындыққа отыра кетті. Қолымен бетін жауып, біразға дейін үнсіз қалды. Мен басымды ұстап, ауладан ары қарай кетіп қалдым. Аяғым өзімдікі емес сияқты. «Қанша рет бітті, ұмытайық», дедім. Бірақ дәл сол сәтте бәрі қайта тірілгендей болды. Кешке қарай ол маған хат жазып жіберді. «Мен кеткім келеді. Бұл ауылда, бұл үйде мен енді өзімді әйел сезіне алмаймын. Бірақ менің ішімде кішкентай жан бар. Ол ештеңеге кінәлі емес», деді. Осы сөздер жүрегімді жаралап өтті. Мен жаздым: «Менімен кет, жүр, бәрін артта қалдырайық. Сен менің тыйымым емес, сен менің тағдырымсың», дедім. Ол келесі күні көлікке отыруға дайын тұрды. Ауыл іші тым-тыныш. Бірақ сол тыныштықтың ішінде екі күнәһар өз балашағын құшақтап түнгі жолға бет алып бара жатты. Түн еді. Жарығы әлсіз көше шамдары арасынан машинаның шамы жанып, қалаға кіріп келе жаттық. Ол жанымда отыр, қолында шағын сөмке. Көзінде қорқынысты үміт те бар. Бірақ қолымды қысып отырғаны мені таңдағанның белгісі. «Қазір не істейміз?» деді ол ақын. «Бастаймыз бәрін жаңадан. Сен екеуміз, үшеуміз». Бұл сөзден кейін ол жымиып басын иығыма қойды. Қала шетіндегі шағын пәтер жалдадық. Жаңа төсек, ескі, перде, таза тыныштық. Бірақ бізге осы да жететін еді. Сол түні ешқандай тыйым, ешқандай кінә сезімі жоқ еді. Тек екеуміз денемізбен ғана емес, жүрегімізбен жақын едік. Жеңгем емес еді енді. Ол менің әйелімдей көрінді. Баяу музыка қосып қойып, бөлменің ортасында биледік. Ол күлді, мен таңырқап қарадым. Бұрын мұндай шаттығын көрмеппін. Бір сәтте қолыммен белінен тартып, маған жақындаттым. Ерніме жанасып, көзін жұмған күйі сыбырлады: «Саған сенемін. Менің балам сенің жүзіңе ұқсасыншы». Бұл сөз жүрегімде жоқ тастап жіберді. Таңертең шай үстінде ол маған жұмсақ қарап: «Ештеңеге өкінбеймін, осы сезім үшін бәріне дайынмын», деді. Мен саған үй, тыныш өмір, махаббат сыйлай алмасам да, сенің арманыңды қорғауға дайынмын, дедім. Осылайша бір түнді құмарлық мәңгілік махаббатқа айналып бара жатты. Таңғы шай үстінде ол маған күлімдеп қарады. Көзінің астындағы жеңіл көгерген іздер ұйқысыз түннің, ал ұялы күлкісі шексіз сенімнің белгісінде еді. Мен үнсіз тұрып телефонымды қарадым. Хабарламалар ішінде бір нөмір таныс боп көрінді. «Ағам, сенімен сөйлесуім керек, маңызды». Жүрегім дір ете қалды, қолым дірілдеп, аузыма сөз түспей қалды. «Не болды?» дедім. Бірден байқап: «Жай, жұмыс жайлы. Ағам жазыпты», дедім. Ол бәрін білді ме екен? Мен басымды изедім, іштей өз-өзімді жұбатқан болып. Білсе де түсінетін шығар, мен шын ғашықпын ғой. Ағаммен қаланың сыртындағы ескі кафеде кездестім. Келіп отырып алдымнан қарады. Көзінде мұз. «Сен бақыттысың ба?»
Бұл сұрақ мені есеңгіретіп жіберді. Иә, мен бақыттымын, білесің бе? Сенің бақытың менің қасіретім екенін. Мен үнсіз қалдым, ағамды темекі тұтатып. Қайталап сұраймын, бәрін білем. Сен оны алып кеткен жоқсың, ол өзі кеткен. Бірақ сен бауырым бола тұра, менің арқа тұтар інім бола тұра, қалай? Мен басым салбыраттым. Жоқ, сенің рұқсатыңды сұрай алмадым, себебі ол жүрегімнен бұрын орын алды. Сенің әйелің емес еді ол менің тағдырым болды. Ал менше, мен кіммін енді саған? Аға көзін жұмды да орнынан тұрды. Екеуің бақытты болыңдар, бірақ мен үшін сен жоқсың. Қанынан туған іні емес, еркектен қыз тартып алған бөтенсің енді. Кетіп қалды. Сол түні мен келіп, оның жылап отырғанын көрдім. Қорқам деді. Ертең сен де мені жек көріп кетесің бе деп. Мен құшағыма алып, жоқ, біз күнәдан емес, жүректен басталдық. Бұл махаббат күнәнің тасасындағы жарық. Сол күннен бері біз тыныш өмір сүріп келдік. Жеңгем ауырлап қалды. Жүктілігі 4-ші айға таяп қалған. Іші шығып, көзі жайнап жүр. Бала екеуміздің үмітіміз секілді. Бірақ бәрін бұзған бір ғана адам. Кешке жақын сыртқа есік қағылды. Ашсам ағам. Қара көзілдірік, сіресіп киінген, қасында 2 бөтелкелес досы. Кірді де төрге өтпестен бұрын. Солай ма? Міне, менің әйелім, ішіңде бауырымның баласы. Ал менше, қайда қалдым? Мен алдынан кесе көлденің тұрдым. Енді кеш, ол сенің әйелің емес, ол менің жүрегім, дедім. Жүрек дейсің бе? Сен бауыр бола тұра, мені сатып кеттің. Қалай еркек болып жүрсің? Әйел тартып алған. Жеңгем ішкі бөлмеден естіп қалып сыртқа шыға келді. Қорқыныштың көзі бақырайып кеткен. Аға, өтінем, балаға тиіспеңіз. Балама? Деп күліп жіберді ағам. Мен оны балам деп қабылдамаймын. Ол бетінен ұрып жібермекші болды, бірақ мен кеудесінен итеріп тоқтаттым. Шық, бұл жерден сенің емес. Сен сүймеген әйелді мен сүйдім. Сен жоғалтқан адамды мен таптым. Ағам тістеніп қарады. Ертең сен де бәрінен айырыласың, өмір бәрін орнына қояды, деді. Дір-дір етіп есікті тарс жауып кетіп қалды. Түн. Жеңгем менің құшағымда. Бәрінен қорқам, деді. Қорқпа, бұл жолы ешкім сені менен тартып ала алмайды. Күн өткен сайын жеңгемнің іші ауырлай берді. Ұйқысы қашып, іші тас сияқты болып, қатып қалған сәттер жиілей түсті. Бір күні кешке іші қатты тартып, жерге тізерлеп отыра кетті. Мен жедел жәрдем шақырдым. Іштегі бала оттегі жетіспеуінен қиналып жатыр, деді дәрігерлер. Жылдам шешім қабылдау керек. Аурухана, ақ халаттылар, жарық шамдар, дәліздегі ащы иіс. Мен сыртта күтіп отырмын. Сағаттар жылжып жатқан жоқ сияқты. Ақыр бір мейірбике шығып, құттықтаймын, ұл бала. Бірақ не, дедім, орнынан атып тұрып. Анасының жағдайы ауыр, жатырынан қан тоқтамай жатыр. Біз қолдан келгенін жасап жатырмыз, деді. Жер айналып кеткенде болды. Құлағымда тек жеңгемнің дауысы жаңғырып тұр. Сенің жүзіңе ұқсасыншы. Арада 2 сағат өтті. Дәрігер шықты. Жүзінен ақ бәрі белгілі болды. Өкінішке қарай, анасы өмірмен қоштасты, деді. Бала аман, бірақ шала туған. Көп күтім керек болады. Мен сандалып қалдым. Қуаным керек пе? Әлде жылауым керек пе? Бір аптадан кейін мен баланы құшағыма алып, зират басында тұрмын. Қолымда махаббаттан қалған жалғыз естелік. Ал алдымда оның топырағы жаңа ғана суарылған беті. Тыныштық, кешір мені, сені шын сүйдім, бірақ қорғап қала алмадым. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғалар ұнап жатса, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Менің каналыма тіркеліп кетуіңізді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.